Қазақстанда орта мектептерге арналған экология және орнықты даму атты оқулық жарық көрді. Аталған кітапты Әлия Назарбаеваның жандану экологиялық жобасының аясында білім және ғылым министрлігі әзірлеген. Бұл экологиялық сауаттылықты арттыру бағытындағы жұмыстың бір парасы, кітап жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасындағы экологиялық сауаттылықты дамытудың ұлттық стратегиясына сәйкестендіріп жазылған. Экология мәселесін оқушылар тек пән ретінде оқымауы керек. Экологияны сақтау мен оны күтіп ұстауды тұтас мәдениетке айналдыруымыз қажет. Сондықтан да оқушыларға экологиялық тұрғыдан білім беру қашанда маңызды.